Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Қазақ Ютуб арнасы. Достар, кім білмей жатыр, Ақжол деген бір бауырымыздың қазір конкурсы болып жатыр екен. Ол конкурста конфиденция деген нәрсені қалай қосу керегін көрсетемін. Міне, қазір «Мой канал» дегенге кіресіздер и потом ана «Управление» деген кнопканы көріп тұрсыздар ма? Біреулеріңізде настройка сияқты белгі тұрады. Сол «Управление» кіресіздер и «Не показывать информацию о моих подписках» дегенді өшірсеңіздер и «Не показывать информацию о сохранении плейлистах». Бұл «подписках» деген ол сіз қай адамға подписаться етесіз, сол көріну үшін. Ал плейлистах өзіңіз білесіздер, не көріп жүрсіздер, соларды көрсетеді. Мінекей, міне, мысалға, плейлистті мен не көргенім көрініп тұр, ал каналды мен кімге подписаться еткенім көрініп тұр. Мысалы, Қазақ Ютуб, міне, Ақжол бауырымыз, мінекей, 23 подписчигі бар, жаңадан ашылған канал. Ой, бұған емес екен. Міне, осы «Управлениеден» кіреміз да и «Не показывать информацию о моих канал» дегенді өшіріп қоямыз. Мінекей, сонда мынандай көрінбей қалады да. Ал егер де өшіріп қойсаңыздар, көрінетін болады ол. Өйткені конкурсқа Ақжолға подписаться етесіздер ме, подписаться етпедіңіздер ме, сол көрсетілу керек. Мінекей, достар, осы Ақжол деген бауырымыздың конкурсы болып жатыр екен. Негізі, сол атсалысып, қатысып және де подписаться етіп және де барлық видеоларына лайк басудан өтінемін. Және де осы видеоның астында оның каналы мен ссылкасы болады және де өзінің мини конкурсы туралы түсіндіріп кетіледі. Сіздермен болған мен, Қазақ Ютуб арнасы. Келесі кездескенше! I'm coming home.